bilmiyim endi ekrandan bul sezildi mi sezilmedi mi bir aldıma janağı bizden kameralar bul sezimdi joq pa biraq ekeuning arasında bir sıyqır sıyaqtı bir kimya jürüp ötkendey boldı kadimgi bir sözsüz de jetkizetin bir sezim sıyaqtı qaşıqtım tili tilsiz til deydi qoy közben gör deşpen bil dep abay bekir aytpaydı sonduqtan kenje mına jerge jumıs dep kelip jar tawıp ketse bir qızıq bolat qızıq bolat edi jardı da jumıstı da tapsa mäs sağan onda Onda bir bolayıq qaytatın rahmeti onda mol erekşe bolu kerek. Endi aldın ala jasparlamay qoyayıq tanıstıqtıñ nätijesin birazdan keyin aytamız. Al qazır ortağa erekşe meymandardı şaqıratın waqıt kelgen siyaqtı. Ütkeni jañağadan beri aŋdatpada körip jatsız. Osı jobada aytpaqşı mausımnıñ jartısınan keyin kelip öz baqtına qol jetkizip Özü şaqırıp, özü kadimge o şerde ısınısın jasap. Nätijege jetken bir katsuşımız bar. Jağdayları kalay eken bilik. Kol qanat jäne Aygerim ortada. Keliñizder. Bekir äwre boldunlar деп өтүрүк айтайын э? Рахмет, рахмет. Жаңалықтардың бәрі сендерде ғой. Біз міне 6-шы маусымды бастадық. Мына жақта отырған қатысушылар сіздерге таныс сияқты, иә? Иә. Пашы енді жарсын танып отырмын. Енді сіздерге тек қана сәттілік. Мен сияқты өз жартыларыңызды тауып, той жасаңыздар осы жерде, иә? Басқа не тілейміз? Бірақ міне оң жақ тарапта біздің жаңа қатысушылар. Олардың ішінде де таныс жүздер бар шығар, иә, саған қаһарман. Мына жерде Данияр бар, 5-ші маусымның еңбек сіңірген үміткері. Тағы сол сияқты дегенде. Енді бірақ нағыз жаңалық сендерде. Кеше ғана естуім бойынша Айгерімнің жаңағы не? Қыздармен жасайтын не дейші еді оны? Девичник, қыз ойнақ деуші ме еді? Жоқ, қалай? Білмеймін енді. Ағылшынша хэмпати деп жатады. Енді қыздардың жиналып жаңағы үлкен тойдың алдында бір соңғы қыдыруы дейміз бе? Қалай өтті? Күшті өтті. Енді негізі өзім күтпеген болатынмын. Сол Жаркенттегі өзімнің құрбыларым барлығы бірігіп солай маған ұйымдастырып бір күн қалғанда маған ескертіп айтты осындай күні осындай кешке сені шақырамыз өзіңнің ұнаған көйлегіңді ұнатып киген киіміңді киіп кел деп сөйтіп шақырған болатын сол өте керемет үлкен дәрежеде өтті тіпті өзім ойламағаннан да керемет өтті сол енді құрбыларыңа бір қошемет деп қояйық ендеше бірақ жаңағы инстаграм желісінен байқап тұрмын ол жақта жаңағы қыздардың тойында қолғанат десіп жүр. Негізі былай ғой. Негізі сол әр мен бастан бастап жүрген жоқпын. А солай ма? Иә, иә. Девишниктен он айконда құрбылары девишник оның алдында жасатты, жігіттер барады жаңағыдай. Мен ойлап отырмын, Жаркентке мен бармасам артта қырғын болады. Осы барып құттықтап аяғында бара салайын. Аха. Сонымен аяқ жағында барып құттықтап бірге айкон алып кеттім. Негізі дәстүрі сондай. Иә, дәстүрі сондай. Соңында отырады, кәдімгідей құрбылар ұйымдастырады ол дүниені, қыз қалыңдықты шақырады, бәрі біткеннен кейін аяғында ер азаматы келіп алып кетеді. Бізде де сондай болған, иә. Оның да кәдімгідей қалыптасып кеткен дәстүрі бар. Солай ма? Ондай дәстүрлерді үйрену керек. Басында ойлағанмын ғой, Жаркент болғаннан кейін енді бір бармай қоямын мана. Алыс қой. Сонымен бармай қойсам тағы да қалай айтып қалдың бармасам қырғын болады қырғын болады ертең біліп тұрмын ғой ертең мен солай көрсетіп отырып өтірік айтпады әйгерім шошып тастапсың ғой ойладым солай қарағанда әйгерім кәдімгідей жаңағы іске кіріскен сияқты ғой иә тәрбиелеп тәрбиелеп алдың ба қазір деп болғанда жоқ қазір енді ол дұрыс қой мысалы қарашы жаңағы девишникті ол көрсету керек қой менің жан жарым осындай сымбатты бойы ұзын жігіт деп құрбыларына бір мақтанып қалу керек қой ей ол құрбылары былай да телевизордан көріп жүр жоқ телевизордан көрген бір бөлек өмірде бір бөлек риза болып сол ғой иә басты көздеген мақсаты қыздардың барлығы кәдімгідей негізі сендер кеше келулерің керек еді жаңағы жаркенттен әбден тойлап тойлап қолғанат басын көтере алмай жатыр қазір шаршап жатыр ұйықтап жатыр дегеннен кейін кәдімгі қолғанатты өйткені хабарласақ жоқ тұра алмаймын дегеннен кейін әбден кәдімгі түні бойы жол жүріп келген сияқты болдың таңға таңға жоқ келдік қой солай ма ана жақтан иә үште шықтық жолдан бері таңға алтыда келдік
дұрыс. Жарайды енді, сөйтіп енді тойдың алғаш қырымдары басталыпты. Естуім бойынша жаңағы үлкен тойдың да, ұзатудың да, қалған дүниелердің де ауылы алыс емес. Соны сол жайлы бөлісе кетсеңдер. Осы августың 28-і жақын қалды, ұзату болады. Осы тамыз айының 28-і. О, керемет. Ұзату болады. Ұзатудан кейін артынан той. Сентябрьдің 42-тің 20-сы мен 25-і аралығында сол. Екі дата бар, әлі белгісіз болып отыр просто. Не 20-сы, не 25-і. Екеуінің біреу. Бірақ өткен жолы мына жерде Қазыбек пен Айсынат келді де, енді сендердің алдарында маусым басталар басталмас мақтанып кетті. Біз 42-тің 18-і күні дәл осы студияда жасаймыз бұл тойды деп. Бізде? Бізде деп мақтанамыз. Енді ол қанша мақтанғанымен менен қалып келатыр ғой. Сондықтан 18-де дейін жасаймыз ба, не істейміз? 18-нен кейін де асықпай жасайсыз болады. Ол менен бір той қарыз ғой маған жету үшін. Мен жасадым мына жақта сырға салу сондай болды емес пе бізде? Иә. Ай-ай-ай. Ол маған жету үшін әлі бар ғой. Бірақ енді ол той, олар тойды жасап содан кейін теңесіп қаласыңдар ғой. Сол артынан тағы да нете салам ғой, секіре салам. Артынан тағы да бір той өтіп кетемін. Енді қайтер екесің деген. Ендеше жаңағы эфирдегі тойды қалай жоспарлап жатсың? Жарайды, әзіл қалжыңды ысырып қойып. Мысалы, үлкен той өткеннен кейін бе жоқ әлде, мысалы, ұзату мен үлкен тойдың арасында ма? Сол ұзату мен үлкен тойдың арасында болған дұрыс. Арасында болған дұрыс. Демек, яғни 20-сына дейін болу керек үлкен той. Иә. Дейін ғой, тойға дейін болады. Супер, халыққа да бір көрініп кеткеніміз дұрыс шығар. Онда мысалы Қазыбек мына жерде 18-ді той тойлатса, Қазыбектің алдына шығып кетуге мүмкін. 15-і май. Екі жас кәдімгі бір үйлі, бір ажырасып, бір қосылып алады ғой. Ондайлар жоқ па араларыңда кәдімгі бір уайымдау, не болады, қалай болады, ұзатуға дайындалу деген кәдімгі бір іс қой. Мен енді отбасыма рахмет айтам, мен қазір вообще ұзатуға дайындық дегенде көлегімді сондай прическа, макияж, сондайымды ғана ойлап бас қатырып жүрген адаммын. Ал үйде аға жеңгем, мамам, сол кісілердің барлығы сол тойға чисто дайындалып жүр. Сосын ұрысу жағы деп айттыңыз ғой, сол тойға дейін деп. Бізде Құдайға шүкір мүлде оның да мінезі спокойный, менің де мінезім сабырлы. Содан екеуміз бір-біріміз тапқан адамдар екенбіз негізі. Мүлде тойтпай. Машалла. Ешқандай жаңағы бір жоқ былай болсын, жоқ алай болсын деген сияқты пікір таласы. Әрине ұрыс болмайды, қолғанады алдын ала барлығын ойластырып жүрсе, қырғын болып кетпесін, не болса да барып алып кетейін деп, ер азамат алдын ала барлығын жоспарлап жүрсе, ұрыс та болмайды міне. Енді қолғанатын арқасы деп мақтап қой, бір қошым етсе. Бірақ енді оған дейін жаңағы не бар еді, қалың мал мәселесі бар. Айтпақшы, қалың мал не болды? Қалың мал, құдалық бәрі 28 тойдың алдында бір 3 сағат па, 4 сағат бұрын болады. Бірінші құдалық, одан сырасы той болады. Ол дұрыс қой, белгіледіңдер ма? Белгіледік қой, секрет. Неге? Енді сол өзіміздің... Коммерциялық құпия дейсің ма? Жоқ, енді өзіміз жақта сондай қой, миллионның ар жақ бер жағы қой. Е. Сол өзіміздің менталитетке байланысты. Сол миллионның ар жағы бола ма, бер жағы бола ма? Жоқ, мен сұрап отырмын. Иә, сол және де сұрап отырғаным жаңағы не болды ма? Белгілі бір сома аталып, жоқ қойыңыздар, енді кішкене біздің де жағдайымызға қараңыздар деген сияқты дүние болды ма? Жоқ, әлде сұрағаным бердім бе? Жоқ, әлі берген жоқпыз. Жоқ, енді бересің бе дегенім ғой. Нақты сондай, примерно сондай болады деп айтып жатырмын әлі. Нақтысы, мен осыншама сома апарамыз деген әлі әңгіме жоқ. А, әлі бекіткен жоқсыздар ма не? Бір жақта енді... Мамасыз звондаған қалың малым 5 миллион деп. Жоқ, шынымен де бекіткен жоқсыздар ма? Бекіткенде ол кісінің мамасыз звондаған болатын. Мен болашақ мамам, мен мамама звондап, қанша ағайындылар, сол жағдайын нелерін сұрапты. Енді олар жаңағы киіттерін, дүниелерін дайындап жатыр ғой. Алтындары бар, сондай. Тойда обязательно деп айтамыз ғой. Жоқ, бұл жағдайда жалпы белгіленбейтін сияқты, қолғанат жақы өздері шешетін сияқты ғой, қанша алып келгісі келеді, сол сондай ғой. Мысалға, біздің жағдайымызда да енді
екі жақ келісіп белгілеген жоқ ондай дүние. Жоқ, бір не болады ғой, келісім шайы болады әуелі, содан кейін нақты ондай жоқ па еді? Бірақ ол жерде нақты сіз мына жерде онда неге қыздар шығып алып, ойбай 3 миллион, ойбай 5 миллион деп кәдімгі әңгімейді. Енді ол отбасыға, жерге байланысты бір жерде расымен де сұрайтындары бар. Мынанша болсын деп. Бізде де біздің жақта мысалға ондай жоқ. Біз сұраған жоқпыз әлекеңдерден. Бірақ жаркен шақта қалың мал деген кәдімгі қалыптасқан дәстүр деп естідім мен. Қалың мал негізі береді. Міндетті түрде береді, бірақ мынандай алып келесіз деп көп айта бермейді басыпшы. Енді жігіт көңіліңізге қарайды. Иә, көңілге қарайды. Бірақ ол да бір түрлі. Өйткені көңіліңізге қарай десе қалай енді? Одан да нақты бекіткенді дұрыс па еді? Әйтпесе, ертең алып келіп, соның көңілің осы ма айтпай деп тұрса. Жоқ, меніңше сол көңіліңізге қарай деген дұрыс. Қалай енді сен? Мынанша миллион алып кел деп айтқанда бір ерсі сияқты. Енді оны жарайды, екі жасы өздері шешер, бірақ той кезінде міндетті түрде айтыңдар, е? Айтамыз. Деп кәдімгідей, бірақ айтпаса да болады ғой негізі. Ең бастысы, бұл қалың мал деген дүние кәдімгі бір, ойбай бір жаққа кетіп жатқан ақша емес қой, оның бәрі бір дүние болып қайтып келеді, қыздың артынан жасауы болып қайтып келеді. Жаңағы екеулерің тату тәтті екенсіңдер, жаңағы тойға ұйымдастыру мәселесінде бас қатырмайды екенсіңдер, соған қарағанда тойды екеу емес, ата-аналар ұйымдастырып жатқан сияқты ғой. Өздерің араласпайсыңдар ма не мүлдем? Жоқ, аралас болғанда енді сол жүгіреміз ғой тоже. Енді особенно мен өзім былай ана аяқта, мына аяқта. Мысалы, қыз жолдас пен жігіт жолдас кім болады? Жігіт жолдас ұзатуда Бека болады. Ал қыз жолдас құпия болсын. Бекболат қатысушы ма, жоқ әлде ана жақта отырған біздің Бека ма? Қатысушы. А, қатысушы Бекболат. Бәсе, Бекболат, біздің Бекболат айтпесем, нешінші рет болайын деп жатыр деп. Иә, ол соңғы кезде жаңағы хоббиіне айналып кетті жігіт жолдас болып. Мен бастап едім, бастап. Может, тойға алып кетемін, может, тойға. Солай ба? Қыз жолдас кім болады дейсің? Әлі құпия. Құпия. Бұл ұзатуда? Ұзатуда құпия болады. Ал тойда? Тойда мен өзім бала күннен өсіп жатқан досым бар. Менің өнердегі құрбым болады. А, яғни оларды белгілеп, сайлап, кәдімгі дайындап қойдың. Дайындап қойдық. Дайындалыңдар. Ұзату Жаркентте болады, иә, қайда? Той Алматыда. Той Алматыда. Жоқ, әлі Талдықорғанда. Алматыда, Талдықорған екі датан, екеуі екі жақта тұр ғой. Екі той бола ма не сонда? Жоқ, енді екі ресторанмен сөйлесіп десек әлі определяция еткен жоқпыз. Ана қонақтардың да ыңғайына қараймыз. Алматыға в основном бәрінен ыңғайлы болып тұр да Алматыға. Түсінікті. Ендеше сендерден бір енді жұғысты болсын деп тілек сұрайық. Әйгерім, сен енді қолғанат, сен енді әсіресе жаңа қатысушыға кішкене лайфхактарымен бөліссең, қалай тез арада өз бақытыңды тауып үйреніп кетуге болады? Мен бұяқта енді нетіп қой керек қой, алдын ала сөйлеу керек. Алдыларына шығамын десеңдерші, короче қатысушылар, ұлдарға айтамын да енді, өздері ниет етіңдер, ұнатсаңдар қызбен көп анадай уақыт созбай ұстасаңдар, жақсы қыз жолықса болды, ұстау керек бірден, уақытты кетірмей. Уақытты кетірмей, иә. Әйгерім, сен қосыласың ба? Жүре бересіңдер. Иә, мен тоже өзімнің бір тілегімді айтып кетейін. Құрметті қатысушылар, негізі мұнда сіздердің ата аналарыңыздың орнында отырған Шахкер мырза мен Камила ханым деп ойлаңыздар, және де бұл кісілердің айтқанымен негізі жүретін болсаңыздар, түбінде қателеспейсіздер. Мысалы, мен өзім негізі сол когда үйленетін уақыт келді ғой, сол кезде бір өзім екі ойлы болып жүргенде сіздердің сөздеріңіз қатты әсер етті. Ұрысып тастаған мен. Yeah, мына қамшының сабындай қысқа ғана өмірде өздеріңіздің бақыттарыңызды тауып, дәл осындай жерде қаншама миллион халықтың алдында қосылып, бірге қол ұстасып, тойларыңызды жасап, күліп, ойнап, бақытты осындай семья құрып жатқанға не жетсін. Сол себепті сіздерге ең бірінші көп-көп рахметімді айтамын тағы да. Мен ризамын сіздерге. Рахмет. Біз де сіздерге ризамыз. Ендеше, құрметті көрермен, қыркүйек айының нақты әлі күнін айтпаймыз, бірақ мүмкін Қазыбек пен Айсынаттың тойына дейін тағы да бір той болу ықтималдығы өте жоғары. Енді оны жақын арада белгілейміз. Ал келгендеріңе рахмет, сәттілік. Ұрыспаңдар, осы қалпы жалғастырыңдар. Тойда кездесейік. Шығарып салайық.